Туған жер айналдым сені, бауларың, тауларың мені, бабаларым аңсаған. Анау? Ақбашым. Ертеңге қалаға оқуға тапсыруға барамын. Жотқанда жолың болсын, жаным. Енді соған киім алуға ақша бересіз бе? Ой, сенде бір ақша жоқ кезде үстіңдегі барыңмен бара берсейші. Ой, енді мама, ояқ деген қала, киім керек болатын ол. Иә, папаның тракторының ремонтына тығып қойған 20 мың теңге ақша бар тұғын, соны ал. Ақбашын, қала саған ауыл емес. Ақшаңа абай бол. Мен достарым байқап жүр. Ей, шайың ішсейші. Ақбашын, Ақбашын. Келе жатыр ғой. Қалай жағдай, досым? Жақсы, шүкір, өзің қалайсың? Қызың ғой бізде, үй іші аман ба? Аман есен. Жалпы досым, сен не істеп жатсың, қайдасың осы? Ей, жұмыстамын. Не қуасың ба, конечно, үйден. Кеш отыр. Ана серік болдым бар ғой, қызыл сиыр жоғалып кетті, соны көрмедің бе сен? Точно, жоқ. Досым, оның бәрі не ғой? Кешегі ойын не болды? Барып беретін шығарсың, ә? Ой, қаяқтан барды, тік-тік деп қадалып қалдық. Қой, 20 мың теңгені қадап тастадың міне. Ой, қиын болыпты ғой. Досым, оңайма. Запомни одну фразу, все будет, но не сразу ғой. Кетші. Ойын ғой, не болды? Досым, қарызға ақша бере тұршы маған. Менде қаяқтың ақшасы? Аласың ғой ақшаны. Кешегі ақшаны шығару керек қой енді. Қумашы, жынсың ба? Қуасың ба, конечно, киім алатын ақша емес пе, ертең қалаға барайын деп отыр. Жаман ойлап қалдым. Досым, менде киім бар ғой. Қандай киім? Ана малға киетін киімдерімді алсай. Кетші. Ай, б, айтсай беретін болыппын ғой мен. Давай, досым, жолығамыз ғой. Ал, мама, мен кеттім қалаға. Ой, жаным, Ақбашыным, аман есен жақсы жетіп ал. Ақ жол, Аллаға аманатсың. Жаным, жаным, жездеңе звондап қойдым. Өзің де барғасын хабарласма. Мынаның ішінде тамақтарың бар, жеткенше жейсің. Қарның ашып қалады әйтпесе. Ақ жол, жаным, аман бол. Ештеңені ойлама, тек бір құдайға сыйын. Кетпесін достарының арасында сыйын. Отырма тек аспанға, қолын жайып босқа. Сенім жоқ қазіргі замандағы досқа. Сөйле десең сөйлейін, мен онда тағы. Әркімнің әр жерде жанатты бағы. Табылмайды жалпы адамның бабы. Бітпейді саған қоятын оның сұрағы. Таңертеңнен кешке дейін мен жұмыс істеймін. Табу керек дейін жасап тұрса сенбеймін. Таңертеңнен кешке дейін мен жұмыс істеймін. Табу керек дейін жасап тұрса сенбеймін. О, балдыз, бері қарай кел, бері қарай. Ассалаумағалейкум, жездеке. Ей, тоқта. Уағалейкум ассалам. Балдыз, бізде қазір карантин уақыты болмайды ғой амандасуға. Маскың қайда? Не маска? Карантин уақыты емес па? Маска таға алмайсың ба? Қалай, үй шаман ба? Жақсы, шүкір. Давай, отыр машинаға. Карантин, жұмыста карантин, в общем даже де қош карантин. Далаға шығам десең конкретно маскамен шық. Егер маскаң болмаса, қолдан тігіп ал. Қолдан, қолдан тігіп ал. Қолдан, қолдан тігіп ал. Жақсы, енді карантинге бәрі дайын. Ақша болмай. Балды солай де. Ауыл аймақ, ботатайлақ, үй шаман дейсің. Шүкір, жақсы Аллаға. Дұрыс. Жездеке, енді қалаға киіп алып былай жүре берген болмас. Жа, бұл қайткен? Балдыз, образдан шықшы бұл. Образға кіріп кетсін, алаңсыз. Короче, жездеке, маған бір жұмыс тауып берсеңіз, өзім бір ақша табайын деп едім. Ей, қайтпейсің ақшаны? Киім алайын деп едім, мына киім қалың болып, кішкене ыңғайсыз болып жүр. Үйдегі мамашка бермеді ме ақшаны? Үйдегілер берді, бірақ. Не бірақ? Құрттың ау сол ақшаны, Үйдегілер берген ақшаны футболға тігіп жіберіп едім, ұтылып қалдым соны. Ей, сен де ақшаны тіген ба сөйтіп? Былай болмайды ол жеңіл ақша деген. Жеңіл ақша қалай келеді, солай кетеді ғой. Ыңғай келсе, жұмыс істеп ақша тапқаның дұрыс. Балдыз білесің ғой, ақша беруге болады қазір саған. Бірақ енді өзің жұмыс істеп тұр екенсің, еңбектеніп тапқың келіп тұр ғой ақшаны. Қазір мен достарыма бәріне хабарласып тұрайын. Одан да жүр үйге барайық, сосын ары қарай достар хабарласқаннан кейін көрермін жұмыс жағын. Алло, ассалаумағалейкум досым, қалайсың, амансың ба? Уағалейкум ассалам, жақсы ғой досым, өзің қалайсың? Жүрек қағыс, тамақ алыс, өмірге деген көзқарас қалай досым, зың ба? Өзің айтқанда итер қуаттап жүр қой. Ей, красавчик. Че там досым, айта бер. Алдында жұмысқа бала аламын деп жатыр едім ғой, жұмыс істейтін. Иә. Соған саған мощный бір аппарат алып келе жатырмын ғой мен. Қой, ей, не аппарат ол? Тепсе темір үзеді ол аппарат. Қош, терминатор келатыр десей? Иә, барғасын көресің енді. Давай, давай досым, цехта күтемін ғой онда. Болды, давай. Ей, Ақбөшен, кеттік. Че там жезеке қаға? Саған көшсіз жұмыс дайындап қойдым, білесің бе? Болды, кеттік. Че там жезеке қаға отырық? Тыңда. Кілемдерді аппарат. Осы жерге баратырық, балдыз. Жуамыз біз махаббатпенен, көріп таза сұлу кілемдерді. Кетіп қалды мына бас деген, чистый домнан кейін басқа кілем. Таза болады кілем расымен. Біздің номер сізге керек болса, қалдырамын номерді астына мен. Ей, Ақбашан, молодец. Қағып алыпсың ғой жұмысты бірден. Қағып аламыз ғой. Ана жездең ауылдан аппарат әкеле жатырмын деп еді, аппарат дейтіндей бар екенсің, молодец. Анау аппаратты көріп тұрсың ба? Иә, күшті екен ана аппарат, ә? Вот, мощный ғой, сол аппаратты ұстау үшін бізге диплом керек қой. Ой, қатыраса, қақ, диплом. Сен әлі оқып бітірмегенсің ба ана? Ой, жоқ, сол қалаға келген себебім де бір универ таңдап, бір жақсы мамандыққа. Дұрыс. Өзіңіз жалпы қаяқты бітіріп едіңіз? Қай жаққа барған дұрыс жалпы? Ой, біздің жер ерекше ғой, ерекше. Қызылорда ең биік шыңды білесің ба? Ой, жоқ, қалаға енді келгенбіз. Болашақ қой ол, болашақ. Анау Левиктен өлтіріп тұрып, 14 этажды ғимарат салып қойған. Европа болып жатыр ғой, Европа. Как раз ана универ таңдай алмай жүрсең, ертең азында жездеңмен сол жаққа первый очередь барып көрсеңдерші. Болды онда, барып көреді екен. Дұрыс, жалғастыра бер жұмысыңды. Айтпақшы, Ақбашын. Сен ептей алмайтын шығар десем, оказывается, ептей алады екенсің ғой сен. Красавчик, жалғастыра бер жұмысыңды. Аға, мына әзіл таусың. Қалықтап жүремін бүкіл жерді айнала. Дубай, Мәскеу, Лондон, Париж, Астана, Мағай қала. Айға да жетем әлі салма бай балаң. Ұйқы қашып отырмын мен таң атқанша қайталап. Қалықтап жүрем бүкіл жерді айнала. Дубай, Мәскеу, Лондон, Париж, Астана, Мағай қала. Айға да жетем әлі салма бай балаң. Ұйқы қашып отырмын мен таң атқанша. Айға да таң атқанша. Айға да айға да таң атқанша. Айға да осыдан бірдеңе шығады сенші. Әнді барып шырқап келейін, берші, жіберші мені эйфория құшағына. Көп ұзамай қайтып келем мен өзімнің құшағыма. Осыдан бірдеңе шығады сенші. Әнді барып шырқап келейін, берші, жіберші мені эйфория құшағына. Көп ұзамай қайтып келем мен өзіңнің құшағыңа. Көп ұзамай қайтып келем мен өзіңнің құшағыңа. Қалықтап жүремін бүкіл Елдерді айнала, Дубай, Мәскеу, Лондон, Париж, Астана, Мағай қала, айға да. Қуаныш аға, мынау Қармақшыдан балдызым келіп еді. Кеше ҰБТ-дан жақсы жоғары балл алған. Қалаға келіп жатыр. Университетте таңдап жүреді. Осы болашақтан бастап жатыр. Сол болашақ жайлы бізге толық ақпарат керек еді негізі. Жақсы, құтты болсын, ҰБТ-дан жақсы нәтижеге жету ол тек отбасыңыздың емес, жалпы Қызылорданың абыройы, өйткені әрбір Қызылорданың ҰБТ-дан жоғары балл жинауы ол аймағымыздың көрсеткіші. Мына болашақ университетін бастап таңдап келіп отыр екенсіздер. Иә, жақсы, енді сөзбен емес, мен сіздерге шынайы көрсетейін біздің қазіргі новый жатақханамызды, жаңағы асхана, барлық материалдық классын толық қамтамасыз етілуін көрсетейін. Жүріңіздер. Как будто тебя знаю, жақында танысам десем орысша былай не знаю. Ай дауысың сенің, ай қимылың сенің, майысқан шыбық белің, в общем кайф әрбір жерің. Әдемісің да табу, көзім тоймайды, кім болса да все равно сендей болмайды. Әдемісің да табу. Мағжан, енді мынау университеттің кампусының ең жоғары қабатында тұрмыз. Бұл жерде біздің студенттер жалпы оқумен қатар бизнесті қатар алуға мүмкіндігі бар. Сол бағытта университетте бизнес инкубатор ашылған болатын. Бұл жерде ертеңгі күні студенттеріміз былайша айтқанда ночной кинотеатр под открытым небом жасайды өздері. Сол бағытта студенттер үлкен проекттерді жеңіп алды. Және мына жерде кафе жасалып, студенттерге ашық аспан астында демалып, кофе ішуге үлкен мүмкіндіктері бар. Ал Мағжан, университет осы сіздерге толық ақпарат бере алдым деп ойлаймын. Университеттің материалдық техникалық базасы, профессор оқытушылар құрамы туралы, студенттік өмір туралы толық ақпарат бердім. Енді таңдау өздеріңізде. Бізде мен осы университет таңдаймын. Құтты болсын. Өте жақсы таңдау. Иә, таңдау құтты болсын. Енді онлайн форматта құжаттарыңызды тапсырып, 1 қыркүйекте Құдай қаласа студент атанасыздар. Алдымен мемлекеттік грантқа тапсырыңыздар, соның нәтижесін күте отырып, әрі қарай осы шешіммен университетте студент қатарынан көруге нәсіп етсін. Жақсы, рахмет. Жақсы, сау болыңыздар. Всем непорядочный назло, с миром живи. Досым, оңайма. Запомни одну фразу, все будет, но не сразу. Потому как стучит бит радуга, пусть окружает нас. Наши дети, как солнце, сияют над нами откровенно. Мы желаем всем добра, давайте друг другу всегда говорить: ай, молодец, мало молодец. Ай, молодец, мало молодец, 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 мало молодец, мало молодчина, чина, чина. Төрт жыл жоғалып кетті ғой. Ағып болды ма? Тағы рет па? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. О, тұра тұра. Или амдаса берейін бе, тоқтатпай? Е-ё-моё. Бұзық балдармен сөйлеспе. Тойды ақ, е, ақ, е, сол. Ақ бол. Да-да-да-да. Жалпы қан... Аға, өзіңіз қай орта... Аға, өзіңіз... Аға, өзіңіз қай орта... Айтшы енді. Кет. Чинанайда, чинанайда, опа, чинанай.